I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Мен Ерекеш. Менің арнама қош келдіңдер. Лайктарың алып, тіркеліп отырыңдар, достар. Менің арнама жаңадан келгендер болса, қызыл кнопканы басып кетіңдер, подписаться деген, достар. Достар, бүгін мен сіздерге мега чит көрсетемін. Әрине, ол менің видеом емес, бір орыс ютуберден алдым, достар. Маған ұнады. Егер ойласаңыздар, мен плагиат, анау мынау өзінің біреудің видеосын алады деп, достар, қателесесіздер. Мен ондай видеоны алған себебім, сіздерге де көрсетпекші болдым, достар, осыны қалай істеу керек екенін. Енді адам ішіп салады ғой, әшейін ойнай беріп, кішкене читпен ойнасын деп, достар. Мен де ойнаймын осы ойын, чит мен де жазып алдым, чит, достар. Только читті қалай істеу керектігін көрсетеді бұл орыс па, бір орыс ютубер. Бұның канал ссылкасын қалдырып кетемін описание, оригиналын өздеріңіз көресіздер, достар. Достар, қазір көрсетемін сіздерге қалай істеу керек екенін, бәрін көрсетеді қазір. А мен сіздерге айтып отырмын аударып, достар. Короче, бұл читтің ссылкасы описание болады. Ссылкаға кірсеңіздер, инструкция бәрі тұрады, достар, осыдан кетіп аласыздар. Бұл приложениенің аты Game Guardian, достар. Міне, көрдіңіздер, чит қосуға да болады, өшіруге де болады, достар. Жалпы маған ұнады бұл чит, өте керемет чит, достар. Антенна деген бәрін қосасыздар, мына загрузка болады. Ана адам суреті тұрады экранда, сол адамды басып ауыстыра бересіздер читтерді. Бұл чит даже аим болады, хедшот береді, тез жүгіртеді, кәдімгідей адамдардың қайда жүргенін бәрін көрсетіп тұрады, достар. Осы чит пайдаланып көріңіздер, өкінбейсіздер, достар. Егер осыны түсінбесеңіздер, қалай істеу керек екенін, мен ВК группама жазыңыздар. ВК группам описаниеда болады, достар. Әдеттегідей сол жерге жазыңыздар, фотомен жіберіп, өзім сіздерге көрсетемін қалай істеу керек екенін. Мен өзімде жалпы бар, жақында осы туралы видео түсіремін, достар, осы чит туралы өзім қалай істегенімді. Қазір сіздерге көрсетеді қалай істеу керек екенін. Қазір читті қосты, тағы бір чит қосады қазір, достар. Міне, speed run деген, көрдіңіздер, ол жүгіртеді, адам тез жүгіреді ол. Сосын мына жерде ана гост деген бар ғой, соны көресіздер қазір, көресіздер қазір түскен кезде, достар, аппақ болатын. Көрдіңіздер, самолеттің қасынан қап қара болып түсіп жатыр адамдар, көрдіңіздер ма? Сол қап қара көрсетіп тұрады, адамдардың қайда жүргенін бәрін көрсетіп тұрады, достар. Міне, аппақ осымен түсіп, любой жерді көре бересіз, достар. Кіріп, лутать етіп жүре бересіздер, тез жүгіреді. Даже аим бот бар, айтсаңыз, хедшот сразу береді, аим секілді тез жүгіреді, достар. Сосын адамдардың қайда жүргенін бәрін көрсетіп тұрады. Осындай алдында асқабақ туралы режим шығады, достар, сол сияқты басының осындай ұзын болып тұрады, кімнің қайда жүргенін бәрін көрсетіп тұрады, достар. Қазір қарап отырсаңыздар видеоға, жан жақта игроктарды көресіздер, достар. Игроктарды, олар қап қара болып белгіленіп тұрады картада. Міне, достар, көрдіңіздер, төбеден аспанда қап қара болып белгіленіп тұр игроктар. Қазір бәрін көрсетеді, достар, сіздерге. Мен рекомендовать етемін, достар, рекомендовать етемін осы ойын сіздерге смело. Егер істемей жатса, ВК группама жазыңыздар, личкаға жазудың керегі жоқ, личкада бір ответ қайтармаймын, достар. Личкада өйткені сообщение көп, білесіздер, фанаттардың жазатын, подписчиктердің. Сол себепті ВК группама жазыңыздар, бір жағынан тіркеліп кетіңіздер, достар. Сол жерде шығып тұрады қандай видео шығаратынын бәрі, достар. Міне, мына погода өзгертуге болады, бәрін істеуге болады, достар. Ұзартып, қысқартып, бәрін істеуге болады. Достар, тағы айтып кетейін, осы читтің ссылкасы описаниеда болады, достар. Және де осы ютубердің өзінің каналы описаниеда болады, смело кіріп көріп кетіңдер, достар. Мына аспанды қарасаңыздар, қап қара болып тұрады жыбырлап, сол адамдар, соның бәрі. Смело көріп өлтіре беруге болады, достар. Смело рейтинг көтеруге де болады, бермудта да ойнауға болады, достар. Тез жүгіреді қазір, страшно жүгіретін бір бұта әлі, достар. Көрдіңіздер міне қап қараны, соның бәрі игроктар, бәрі көрініп тұрады сізге, қай жерде жүргендерінің бәрі. Енді бан беруі мүмкін енді, достар. Бәрін айтатын шығарсыздар бан береді деп. Бан береді Гарена, бермеген кез болмайды ғой. Гарена жмот қой енді, жадный ғой, өзінің ойын құртқанын қаламайды. Сонда мына чит құртады Гаренаны. Оны білдірмей ойнауға болады, достар, бір екі рет пайдаланып көруге болады. Тек ескертемін, достар, сіздерге: бомж аккаунттарымен істеңдер, жаңа аккаунт ашып, ал кәдімгі аккаунттарыңыз жасамаңдар бұл читті, бан беріп жіберуі мүмкін, кейін мені кінәлайсыздар, достар. Мен мұны тек жай қызық ретінде көрсетіп жатырмын сіздерге, достар. Бұл істейтін шынымен де, бұл чит істеп көрсетемін, достар. Мен қалай істегенін көрсетемін, жақында видео шығарамын. Міне, достар, көрдіңіздер, қап қара көрініп тұр, адам қай жерде бар екенін бәрі. Достар, давайте, сіздермен болған Ерекеш арнасы. От души лайктарың басыңдар. Bitch, I wanna party like